COVID-19 буын ауруларына қалай әсер етуде? Ревматолог дәрігерлер пандемия кезеңінде инфекция жұқтырған және буын аурулары бар науқастармен жаңа мәселелерге тап болған. Тәжі вирусы науқастардың әлсіз тұсынан ұстауда. Бұл туралы Шымкентте өтіп жатқан ревматология COVID-19 дәуірінде атты медицина саласы мамандарының конференциясында мәлім етілді. Екі күнге созылатын шеберлік сабағының басты мақсаты ревматолог дәрігерлерді буын ауруларының COVID-19-бен байланысын зерттеуге үйренуге шақыру. В этой юбилейной школе 15 жыл бұрын Шымкент қаласы бойынша 3 ревматолог маман болса, бүгінде 60-тан астам кәсіби дәрігер бар. Бұл семинарға Евразия ревматологтарынан 20-ға жуық үздік профессорлар тартылған. Атап айтқанда Италияның, Германияның, Ресей және әрине Қазақстанның үздік дәрігерлері шоғырланды. Алғаш рет ревматологтардың үлкен мектебін екі режимде, онлайн және офлайн форматта өткізудеміз. Бұл қалыптасып жатқан мамандар үшін үлкен білім көзі. Ревматология бүгінгі таңда маңызды сала. Ақхалаттылардың айтуынша, ерте ме кеш пе әрбір адам буын ауруларымен күресетін болады. Дегенмен бүгінде бізде ревматизм ауруларының барша түрін емдеуге мүмкіндік бар. Сәйкесінше конференция тек Шымкенттік емес, Қазақстанның басқа да өңірлеріндегі ревматолог мамандардың шеберлігін арттыру үшін ұйымдастырылып отыр. Айта кетейік, ревматолог мамандарының халықаралық мектебі конференциясы алғаш рет 2006 жылы өткізілген болатын.